тобымыздағы әдемі бөлме гүлдерін зерттейміз. Бәріміз қарайықшы гүлге. Дол гүлі бар екен бізде, чиетабан гүлі, мята гүлі және кактус гүлі бар дегенде әдемі. Енді балалар, осы біздің тобымыздағы гүлдеріміз ауып қалған екен Сая. Бұл гүл не үшін ауып қалды деп ойлайсың? Ыдысы тар. Өте дұрыс айтасың Сая. Біздің гүліміздің ыдысы тар екенде. Сая, мұны арам шөптерді жұлып тастай қойшы. Жұлып алып тастай. Енді біздер оған сен жула бердің. Махаббат, айтын сендер қараңдар. Қазір біз осы әдемі гүлімізді өсіру үшін біздер зертханалық жұмыс жасаймыз. Біздің міне ұнымызға мамалардың қосып жүрген тыңайтқышымызға дрожжымызды біздер қасыққа салып міне оны біздер ыдысқа не істейміз? Саламыз. Сосын мұқият араластырып қойшы Махаббат сен. Бұлғала. Балалар, осы қамыр қопсытқышымызды біздер осы қазір ауырып қалған гүлімізді жаңа ыдысқа отырғызып, және бұған біздер осы тыңайтқышымызды қосады екенбіз. Біздің гүліміз сондықтан ол ауырмайды, жайқалып өседі, біз соған себепші боламыз. Ал енді Сая, сені дайырластыра қой. Гүліміз жақсы өсу үшін біздер тыңайтқышымызды әбден тазалап, араластырып алайық. Енді біздерге бізге ыдысқа салынған топырақ бар да. Қазір біздер мына ауырған гүлімізді отырғызамыз. Тыңайтқышымызды біздер енді мына ыдысқа саламыз, құямыз. Тыңайтқышымызды араластырамыз бұлай. Осы тыңайтқыштардың мына бөлмедегі гүлдердің барлығына құйып шыға аламыз. Балалар, сендерге гүл отырғызу әдісі ұнады ма? Ендеше қазір біздің мектебіміздегі табиғат қоршауына барып, әдемі гүлдерді тамашалаймыз. Қалай өсіп жолдар өсіп жатқандар. Біздерге әртүрлі тыңайтқыштарды қосса, біздің гүлдеріміз не істейді? Әдемі болып өседі. Жақсы дұрыс айтасың Сая. Ал енді бірге тақпамыз. Ұмытпай гүлге, су құям гүлге, жайнайды гүлім, қол қосып түрім дейтін біздің гүліміздің әдемі гүл атып шықты. Рахмет. Біздер қазір осы құсқа біздер шапалақтасақ, ол дыбыс шығарады, ал 1-2-3 шапалақтамыз. Қандай дыбыс? Құстың дауысын естіп. Тағы шығарды. Өте жақсы.